Ақмола облысында да коронавирус жұқтырғандар көбейіп барады. Егер мамыр айында аймақта 60 адам тіркелсе, соңғы күндері бір аптаға жетер жетпес уақыттың ішінде 81 адам дертке шалдыққан. Осылайша күнделікті өсім 10%-ке дейін жетті. Сондықтан осы аптадан бастап өңірде карантин талаптары күшейтілді. Қоғамдық көліктердің жүру уақыты қысқарды. Көшеде және ғимараттарда адамдардың маска тағуы міндетті. Жалпы Ақмола облысында індет жұқтырғандар аз еді. Алайда осы айда жағдай күрт-күрделі. Ауырғандардың саны екі есеге көбейіп кетті. Қазір аймақта 242 науқас бар, 6 адам осы індеттен көз жұмды. Сондықтан мамандар сақтық шараларына бей-жай қарамауға шақырады. Не посещать похороны, не проводить. Тұрғындарды кісі көп жиналатын жерлерге бармауға шақырамыз. Әсіресе жерлеу рәсімдері, түрлі жиын тойлардан аулақ болыңыз. Міне сондай көпшілік ортадан вирус жұқтырғандар көп. Мәселен, туған күн немесе басқа да отбасылық мерекен атап өтеміз деп, 10 шақты адамның коронавирусқа шалдығуына сеп болған жағдайлар бар. Сондықтан барынша сақтану керек.